мынау экстремизм, терроризм проблемасы ол 20-шы ғасырдың ең үлкен індеттерінің бірі. Ал осындай проблеманы шешуде қазіргі мамандар мынау қоғамды алға сүйрейтін, қоғамға бағыт-бағдар беретін, қоғамның көзқарасын түзететін мамандар, атап айтқанда дінтанушылар, теологтар және осы дін саласының мамандары, діни қызметкерлер бар бірлесе өздерінің әдіс тәсілдерін бірлестіре отырып, бір-бірімен үйлестіре отырып жұмыс жасау керек. Қазақ айтады ғой, жаяудың шаңы шықпас, жалғыздың үні шықпас дейді. Сондықтан бұл жерде мен маманмын, мықты маманмын, болды, осы өзімнің тәсілім ғана дұрыс, өзімнің айтқан сөзім ғана дұрыс деген әңгіме болмайды. Сондықтан бүгінгі форум, дінтанушылардың 5-ші форумы республикалық, осы мамандарды қазақ біздің еліміздегі басын қосып отыр. Мамандардың өзара пікір алмасуына, өзара тәжірибе алмасуына, өзара көзқарастарын, өзара тәсілдерін бір үйлестіріп алуға үлкен көмек көрсетеді деген ойым бар. Жастарымыздың кем-кетік болған жерлерін дұрыс бағыт-бағдар бермесек, қазір таңда әлемдік деңгейде болып жатқан жат әрекеттер, өзге сана, өзге діни құндылықтар болсын, неге осылардың барлығын бос қуысты толтырмақшы. Сондықтан да біз көп уақыт жоғалтпай, білікті, білімді мамандар осы жастарымызға өзіміздің дәстүрімізден ұстанып келе жатқан, ата-бабамыз ұстанып келе жатқан дұрыс жолды, дұрыс бағыт, дұрыс берген кезде ғана бұл құндылықтарымызды, асыл болмысымызды сақтап қала аламыз деп ойлаймын. Мына жастардың тілін табу ол оңай шаруа емес. Жастардың тілі бөлек. Олардың түсінігінде, мысалы бізде ресми тіл бар, олардың түсінігіндегі мына қарапайым тіл арқылы өзіміздің дәстүрлерімізді жеткізу керек. Дәстүрлерімізді жеткізіп, сондай-ақ оларда иммунитет қалыптастыру керек. Отандық дін саласы мамандарының пікір алмасу алаңына айналған Қазақстан дінтанушыларының 5-ші форумы бұл жолы зайырлы мемлекет және жоғары руханилық болашағы біртұтас ұлт платформасы тақырыбын өзек етті. Жиынға мәдениет және спорт вице-министрі Марат Әзілханов, дін істері комитетінің төрағасы Ғалым Шойкин, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары және отандық танымал дінтанушы ғалымдар қатысып, өз ойларын ортаға салды. Ел президенті Қазақстан 2050 стратегиясы қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағыт атты жолдауында мемлекеттің зайырлы сипатын біздің еліміздің табысты дамуының маңызды шарты ретінде айқындаған болатын. Мәңгілік ел ұлттық идеясында да зайырлы қоғам мен жоғары руханият басты құндылықтардың бірі ретінде белгіленген. Біздің күш-жігеріміз мемлекет басшысының жоғарыда айтылған нұсқауларын іске асыру шеңберінде зайырлық пен руханият синтезі қоғамдық сананы қалыптастырудың жаңа жолдарын іздестіру мәселелерін қарастыруға бағытталуы тиіс. Еліміз зайырлы дамығасын, біздің мынау діндарлар зайырлық пен діншілдікті ұштастыра білу қажет. Олар ешқандай арасында конфликт болмау керек. Кейбірде біздің мынау қоғамда бір мәселелер шығып жатады. Осы діни киімге қатысты, неке қию мәселесіне әсіресе, вакцинациядан бас тарту. Осындай проблемалар ол көбінесе осы мынау зайырлық заңдарын білмей оған бағынбау деген шығатын проблема. Сондықтан біздің мақсатымыз осы зайырлықты дұрыс түсіндіріп, халыққа жеткізіп, ол тек қана осы мынау атеизмге бірдей емес, ол дінге қарсы емес деген біз айтқымыз келеді. Дін саласындағы мемлекеттік органдардың қызметін сүйемелдеу, діни экстремизм мен терроризмнің алдын алатын жаңа инновациялық әдістерді әзірлеу, дінтану пәні негізінде сапалы білім жұмыстарын жетілдіруге бағытталған мемлекеттік саясаттың басты мақсаттарын өзек еткен отандық дінтанушылар өз баяндамаларында елімізде және әлемде көтеріліп отырған мәселелерді ортаға сала отырып, өз ұсыныстарын алға тартты. Мәселен, Атырау облыстық дін істері басқармасының басшысы Еркінбек Шоқай мемлекеттік мүдде және діни құндылықтар сабақтастығы деген баяндамасы арқылы мына мәселені көтерді. Кезінде атеистік жүйеден шыққаннан кейін осы мемлекеттік мүдде мен мемлекеттік мақсаттар мен мынау діни құндылықтарды бір-бірімен сабақтастыра алмай жатамыз. Ал шын мәнінде діни құндылықтардың
барлығы деп айтпасақ та көпшілігі біздің мемлекеттік мүддемізді нығайтуға, мемлекеттік мүддемізді алға қарата жылжытуға жұмыстанады. Ал осы мәселені біздің жаңағы діндарлар мен діндар емес жаңағы ортаның арасында жаңағыдай кейбір кезде келіспеушіліктер немесе үйлесімсіздік жағдайлар пайда болып жатады. Осыларды қалай үйлестіреміз? Қалай діни құндылықтар, діндарлар қалай мемлекетке қызмет жасау керек? Діндарлардың отансүйгіштік қасиетін қалай көтеру керек? Оны қандай тетіктерді пайдалану керек? Осы мәселелерді мен секциялық отырыстарда қатысушыларға айтуға, өзім секілді мамандармен алмасуға тырысамын. Өз кезегінде дін саласының аға буын өкілдері 5-ші форумның ерекшеліктері мен дін саласы мамандарына қойылар нақтылы талаптарға тоқталып өтті. Өткен тәжірибелерден қарағанда бүгінгі 5-ші форум өзінің мына дінтанушылардың ұйымының дамығанын байқаймыз, өскенін байқаймыз. Осы көз ашылып келе жатыр, көп мәселелер талқыланып жатыр, өзекті мәселелер талқылануда. Егер де бірінші форумдарда жалпы мәселелерден қамтылған болса, қазіргі форум бұл өзекті мәселелерді ішінен таңдап, соларды қоғамдағы мазалап атқан мәселелерді, мінекей соны әсіресе жастардың арасында алдағы уақытта қандай жұмыстар атқаруымыз керек, қандай жұмыстарға бас назар аударуымыз керек. Жаңа әдістермен танысып, өзін ақтамаған жаңағы әдістерді былай жойып, бүгінгі таңдағы көпшілікке ең қажетті мәселелерді біз бірігіп көп жұмыстарды атқарамыз деп ойлаймыз. Ал бізге ол бәсекеге қабілетті осы заманға сай қазіргі заманның ғылымы мен технологиясын жетістіктерін игерген заманауи парадигмада талдап түсіндіре алатын мамандардың болғанын біз қалаймыз. Енді көп қазір басқа ғылым білім ошақтарында сол Қазақ ұлттық университетінде Түркістандағы Қожа Ахмет Ясауи атындағы халықаралық қазақ түрік университетінде мынау Гумилев атындағы Еуразиялық ұлттық университетте бакалавриат пен магистратура дайындайды дінтану мамандықтары бойынша менің білуімше. Және бұлар болсын көбінесе зайырлы сипатта оқытады. Әрине бұл жерде теологияны теорияны қатар меңгеретіндей сондай маманның болғаны жақсы болашақта. Дін саласындағы мемлекеттік саясаттың өзекті мәселелері, проблемалары мен перспективалары, қазіргі қазақстандық қоғамдағы рухани дәстүрлердің сабақтастығы және білім беру ұйымдарына дінтануды оқытудың ерекшеліктері, проблемалары мен шешу жолдары атты секциялық отырыстарды қамтыған айтулы шараның соңында дін істері комитетінің төрағасы бір қатар сала мамандарын марапаттады.